Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге өте жұмсақ, дәмді болып шығатын сосиска в тесте рецептісімен бөліскім келеді. Өте оңай жасалады, міндетті түрде дайындап көріңіздер. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, жаңа рецептерді жібермес үшін каналға тіркеліп қойыңыздар. Бізге қажетті заттар: ұн, қант, тұз, ашытқы, жылы сүт және сары май қажет. Барлығының мөлшерін төменде описанияда қалдырып кетемін. Ең алдымен сары майды ерітіп аламыз және бөлме температурасында суытамыз. Ыдысқа ашытқы мен жарты ас қасық қантты қосамыз. Үстіне жылы сүтті құйып, кішкене араластырып, бетін жауып 10 минутқа қалдырып қоямыз. Содан соң қалған қантты қосамыз және тұзды қосып, жақсылап араластырамыз. Ұнды біртіндеп қоса отырып, қамыр илейміз. Ең алдымен қасықпен осылай араластырып алдым. Одан соң қолыммен илеймін. Соңында ерітілген сары майды қосып, тағы да 5-7 минуттай илейміз. Столдың үстіне аздап ұн сеуіп, қамырды бір келгі болғанша илейміз. Біздің қамырымыз осындай жұмсақ, қолға жабыспайтындай болып шығады. Қамырды ыдысқа салып, бетін жауып, 1-1,5 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Біздің қамырымыз осылай көтеріледі, одан соң оны 14 бөлікке теңдей етіп бөліп шығамыз. Әр қайсын дөңгелектеп шығып, бетін жауып қоямыз. Одан соң біртіндеп әр бөлікті оқтаудың көмегімен жайып шығамыз. Шырша тәрізде сызықтар жасап, ортасына сосисканы қойып, видеода көрсетілгендей өріп шығамыз. Маған осы вариантпен жасаған өте қатты ұнайды, әдемі әрі тез жасалады. Сосисканың бір данасын екіге бөліп жасасаңыздар да болады. Менде жалпы 10 сосиска кетті, оның 6-ауын толықтай қолдандым, ал 4-еуін екіге бөліп жасадым. Пергамент қағазы төселген противенге салып, бетін жауып 10-15 минутқа қоямыз. Бір жұмыртқаға жарты ас қасық сүтті қосып араластырамыз. Одан соң жұмыртқаны бетіне жағып шығамыз және қалауларыңыз бойынша кунжут сепсеңіздер болады. градус алдын ала қыздырылған пеште 20-25 минут пісіреміз. Өте жұмсақ, қамыры үлпілдек болып шығады. Сіздерге міндетті түрде дайындап көрулеріңізге кеңес беремін. Және де видео ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.